Қайырлы күн, құрметті көрермен, Стратегия 2050 аналитикалық шолу порталының тілшісі Айнара Байжан Наурыз күніне орай қазақтың ұлттық асы бауырсақтың дайындалу жолын көрсетеді. Ең алдымен бауырсақ дайындау үшін бізге ұн қажет. Жылы сүт, жылы су, сұйық май, қант, ашытқы, майонез. Ең алдымен таза ыдысқа сүттің жартысын құйып аламыз. Оған қантты саламыз. Және ашытқыны саламыз. Осыны жақсылап араластыру қажет. Қантайғана ұн саламыз да жақсылап араластырамыз. Енді осы массаның бетін жауып, жылы жерге 10 минутқа қоя тұрамыз. Өткен соң біздің сүт, ашытқы, қант және ұнымыз осылай көтерілді. Енді осы массаға қалған ингредиенттерді қосып, жұмсақ етіп, қамыр илейміз. Енді ұн саламызда қамыр илейміз. Қамыр басында осылай қолға жабысады және массасы осындай тығыз болады. Қамырды төменнен жоғарғы қарай осылай басып илейміз. Қамыр уақыт өте бірігіп, бір үлкен шарға айналады. Сол кезде қамырдың басын біріктіріп, бетін жауып, жылы жерге бір немесе бір жарым сағатқа қоямыз. Міне біздің қамырымыз қолға жабыспайды және өте жұмсақ масса болды. Енді осының бетін жабамыз да бір немесе бір жарым сағатқа жылы жерге орналастырамыз. Арада бірнеше уақыт өткеннен кейін біздің қамырымыз 2 есеге үлкейді. Енді осыны қолымызды сулап алып, бірнеше рет үстінен басып-басып, тағы да қайта көтерілуге қоямыз. Қамырды қайтарып иледік, енді тағы да бетін жауып, тағы да бір сағатқа қоямыз. Біздің қамыр илеу процесінен бері 1 сағат уақыт өтті. Сол аралықта біздің қамырымыз бірнеше есеге ұлғайды. Енді оны кесіп алып, ыстық майда қуыра беруге болады. Қамыр жаятын үстеліміздің бетін ұндап аламыз. Қамыр жабыс болу керек. Енді көтерілген қамырды осында түсіреміз. Қамырдың көлеміне байланысты мен бұны 3 бөлікке бөліп алғым келіп тұр.
Енді үшке бөлген әр бөлікті алып, оқтаумен жайып, арнайы домалақ пішіннің көлемімен кесіп-кесіп аламыз. Қолға жабыспайды, оның салмаса да болады. Оқтаудың көмегімен жұқа етіп, қатты жұқа етуге болмайды, бірақ осылай жайып алам. Мен қамырымыздың үш бөлігінде осылай жайып алдым. Қалыңдығы шамамен 2 сантиметрдей болады, одан жұқа жаюға болмайды. Енді осындай арнайы пішіннің көмегімен қамырды домалақ пішіндерге кесіп аламын. Біздің болашақ бауырсақтарымыз осындай формада болады. Міне, біздің бауырсақтарымыз дайын болды. Наурыз құтты болсын. Әр отбасында тек жақсылық, молшылық болсын.